Сәлем естерме үшін сынып оқушылары. Hello, dear students! Welcome to our channel! Бүгін біз сіздермен бірге Flying Kites, яғни 8-ші модулдағы Flying Kites тақырыбына келдік. Яғни, балалар, бұл батпырауық ұшыру деген тақырып болады. 112-ші және 113-ші беттер. Яғни, pages 112 and 113. 13. Yeah. Okay, let's start. First is listen and read. Бұл жерде бізге тыңдау және оқуға берілген, яғни осы жердегі бір-бірімен сөйлескендерді тыңдалым ретінде бірінші тыңдаймыз, одан кейін оқимыз қайталап. Мен сіздерге оқимын, сіздер қайталайсыздар. Енді басталық. Lily, Liam, what are you doing? We are flying our kites. Яғни, Лилия, Лиам, не істеп жатырсыңдар, дейді. Сендер не істеп жатырсыңдар? Біз батпырауығымызды ұшырып жатырмыз. Және де келген қыз, мына жердегі велосипедпен келген қыз. I'm not flying a kite. I haven't got one. Сонда, яғни, мен батпырауық ұшырмаймын. Менде жоқ. Яғни, менде батпырауық жоқ, я? Ал мына жердегі әже тұрады. Take my kite, Daisy. Яғни, менің батпырауымды ал, Daisy, дейді. Сонда, Daisy. Oh, dear, help. Яғни, Daisy-дің ұшып бара жатқан көрдіңіздер, я? Яғни, көмектесіңдер деп, көмекке шақырып жатыр. Сонда мына жерде Лиам тұрады. It's very windy today. Be careful. Бүгін жел соғып тұр, яғни жел қатты соғып тұр. Абайла, яғни, абай бол, я? Сонда әжесі келді. Don't worry, Daisy. I'm coming. Яғни, уайымдама, Daisy. Мен келе жатырмын. Не болмаса, мен саған көмектесемін деген сияқты. Сонда, hold my hand, яғни қолымнан ұста дейді әжесі. Мына жерде қол шатырды ашып, қыз сияқты ұшты да, қызға жетті. Енді қолымнан ұста дейді. Сонда қыз, thank you, nanny дейді. Рахмет, әже, яғни nanny деп әжен айтамыз. Сонда, wow, flying kites is fantastic. Яғни, wow. Батпырауық ұшырған өте керемет. Батпырауық ұшырған керемет, дейді. Сонда, Лиам тұрады. That's why spring is my favorite season. Яғни, осы себептен көктем менің ең сүйікті мезгілім, дейді. Енді келесі pause, thinking, read the story and complete. Яғни бұл жердегі фразалар, астында тұрған фразаларды біз толықтыруымыз керек. Ол жердегі сөздерді біз балалар алдында оқыған тексттен аламыз, мәтіннен аламыз. What you doing? Яғни біз не істеп жатырсың деп сұрамыз керек. What are you doing болады, я, балалар? We are our kites. Яғни, kites-ті біз ұшырамыз. Яғни, flying. We are flying our kites. Don't, Daisy. Яғни, әжесі айтқан болатын. Уайымдама, Daisy. Яғни, don't worry, Daisy. Spring is my favorite season. Яғни, көктем менің ең сүйікті мезгілім деп Лиам айтқан болатын. Оныншы тапсырмаға қарайтын болсақ, балалар, act out the story. Яғни, бұл жерде біз алдындағы мына мәтінді оқып, өзіміз қарап жаттаймыз да, қасымыздағы балалармен, яғни, өздеріңіздің сыныптастарыңызбен бірге қоясыздар, яғни, қойылым жасайсыздар, кішікірім. Келесі, 11. Complete дейді. 11-де бізде, яғни, бос орындар толықтыруымыз керек. Толықтыр деп тұр.
Мысалға, біріншісінде берген Нани, where is my kite? Яғни, әже, менің батпырауым қайда дейді. Мен ең деп тұр, я, на жерде. Яғни, сондай қылып, менің, сенің, соны толтыруымыз керек. Сонда бізде балалар, менің, сенің, оның деген, бізде possessive adjectives, я? Яғни, my деген бар бізде, тағы қандайлар бар. My бар, мен, яғни, I бізде, майға өзгереді. You бізде, your. Әнде he бар, his болып өзгереді. She, her болып өзгереді. Тағы да солай көп болып өзгереді, я? We бізде, our біздің болады. Және де you, яғни your деп айттық. Сонымен қатар they бар. They бізде their болады. Олар, олардың болып өзгереді. Яғни осындай қалып біз ана жердегі бос орындалды толтыруымыз керек, балалар. Қараңыздар, here are we friends, Mona and Jay. Яғни таныстырып тұр. Міне менің достарым, яғни менің, we бізде our болып өзгереді. Сонда, here are our friends, Mona and Jay. Достарым Mona and Jay, яғни таныстырған кезде, я? Келесі, Larry goes to school with his sister. Яғни, he бізде оның, яғни, his. With his sister. And next is umbrella is very beautiful, Nani. Яғни you. You-ды біз your деп өзгертеміз. Сонда сенің umbrella, немесе сіздің қолшатырыңыз өте әдемі, әже дейді. Келесі they. They деген бізде they are болады. Yeah? They are. Favorite hobby is flying kites. Яғни олардың сүйікті хоббилері батпырауық ұшыру. And she, her болып өзгереді. Her bike is new. Сонда бізде оның, яғни қыздың, я, оның велосипеді жаңа дейді. Келесі 12 talking point. Listen and read. Make a new dialogue with your friend. Мына жерде Jim and Mary-дің сөйлеген диалогтар берілген, соны оқимыз. Содан соң өздеріңіз, өздеріңіз достарыңызбен бірге диалог құрайсыздар. Hello, Mary. What are you doing? Hi, Jim. I'm flying my kite. Flying kites is fantastic. That's why spring is my favorite season. Яғни, сәлем, Mary. Не істеп жатырсың, дейді. Сәлем, Jim. Мен батпырауымды ұшырып жатырмын. Сонда Джим тұрады да, батпырауық ұшырған өте керемет. Батпырауық ұшырған керемет, яғни. Сол себептен көктем менің сүйікті мезгілім, дейді Мәри. Яғни солайынан мен мысал ретінде Ақерке және Айша деп алдым. Яғни мен на жердегі көкпен белген сөздерді өзгерттім, балалар. Солай істейміз. Hello, Айша. What are you doing? Hi, Ақерке. I'm swimming. Яғни, жүзіп жатырмын, я? Жүзудемін. Swimming is fantastic. Жүзген керемет, дейді. Яғни, жүзу керемет. That's why summer is my favorite season. Сол себепті, осы себептен жаз менің сүйікті мезгілім. Sound, spot, listen, point and repeat. 13th exercise. Яғни, бұл жерде S және де Ш, С және Ш деген дыбыстар берілген, балалар. S әрпі өзі жалғыз келсем, оны біз С деп оқимыз. Яғни С, С, яғни өзен, я, балалар. Ал S, H әрпімен бірге келетін болса, екеуі бірігіп
Ш әрпін береді. Кәдімгі өзіміздің Ш әрпіне ұқсас, ем? Ш. Сонда мына жерде қой шейп болады. Fish балық. 14 complete then listen and repeat дейді. Мына жерде біз С немесе Ш дыбысының қайсын қоямыз? Қандай әріптерді қоямыз, соны көріміз керек. Яғни, З. Не көріп тұрсыз мына жерде? Қой. Мына жерде өзенде балық аулап отыр. Ship, fish and sea. Демек, the ship is fishing in the sea. Сонымен біздің сабақ аяқталды. Балалар, сіздер біздің арнадан ағылшын, математика және де басқа пәндерін жауаптарын таба аласыздар. ТЖБ және БЖБ жауаптарын ала аласыздар. Сондықтан да подписаться батырмасын басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.